Өңір өркендеуіне сеп болмақ. Қонаев қаласына Нидерландыдағы Уэстленд муниципалитетінің мэрі келді. Алматы облысының әкімі Бауке Аренсті қабылдап, ауыл шаруашылығы саласы арынды дамған Голландия тәжірибесіне үңілді. Жалпы бұл елдің заманауи технологиялары мен қолданыстағы әдіс-тәсілдерін әлемнің көптеген елі пайдаланып отыр. Осы тұста нидерландықтар өздерінің іс тәжірибесімен бөлісіп, ауыл шаруашылығындағы қандай да бір іске қолдау білдіруге келіпті. Марат Султанғазиев меймандарға Алматы облысының аграрлы аймақ екенін айтып, бүгінгі күндегі жетістіктері мен көрсеткіштерін таныстырды. Негізгі саланың кей бағыттарында голландиялық технологиялар қолданылып, голландық асыл тұқымды мүйізді ірі қара бар екенін жеткізді. Область является в большей степени сельскохозяйственной, хотя... Бүгінгі таңда Алматы облысында 30 мыңға жуық ауыл шаруашылығы қожалықтары бар. Жалпы өңір бойынша ауыл шаруашылығы саласы бағыттарының барлығы жақсы дамыған. Жалпы саны 20 мың бастан асатын 55 сүт тауарлы фермасы бар. Онда голландиялық селекция тұқымдары мен технологиялары пайдаланылады. Десе де, біз сіздермен ынтымақтастық орнатып, заманауи технологияларды пайдалану, оларды енгізу бойынша тәжірибе алмасуға дайынбыз. Өз кезегінде голландық мэр Бауке Аренста барынша қолдау көрсетіп, ортақ жоба жоспарларын құруға дайын екенін жеткізді. Жиыннан соң Нидерланд өкілдерін облыс аумағындағы жылыжайлар мен жеміс-жидек өсіру, сақтау мен айналысатын компаниялармен таныстырды. Жалпы өңірде 74 ірі жылыжай 2000-нан аса бағалқаптары бар. Олардың дені осы голландиялық тұқым мен әдіс-тәсілдерін пайдаланады. Аралау барысында шетелдік қонақтарға ұлттық ойын түрлері таныстырылып, көрініс қойылды.